тоқтаңыз. Ау, бастай беріңіз, айта беріңіз. Ау, бүгін біздің екі белсенді Ғазат пен Нұржан. Нұржан деген екі адамымызды апарып қамады. Не үшін қамағандары өздері білмейді. Кеше ғана Тоқаев осыдан бір екі ай бұрын тақылдап сөйлеген еді. 20 мың адам жинасаңдар, партия ашасыңдар, халық боласыңдар деп атыр еді. 20 мың адам емес, екі адам шыққан еді адам жинайын деп. Апарып қамап тастады 20 мен кеп. Қарапсыңда Ернар, Алтаев, Батыр, Шоқпар. Төбеде Назарбаев, Шымкентте Алтаев деп. Міне, мына жерінде көрсетіңіздер, қай жер заңсыз. Қай статьяда, мына статьяда жазылған шығуға болады. Таратуға болады деген. Атыс қырылысқа, төңкеріске шақырмаса болды деген. Қай жақта көрсетіңіздерші? Бейбіт. Бейбіт шеруге шықсын деген. Ал енді не үшін қамады? Төбедегілер мина бір бәле балға тиді ма, бір бәле болды. Или болмаса их заклинило. Мына істеп отқан тірліктер мынау. Енді оқып беріңіз, оқып беріңіз осыны. Ал енді мына айтып берейін. Орысшасын оқып берейін мен, а? Вот. Статья первая. Республика Казахстан утверждает себя демократическим, светским, правовым и социальным государством, высшими ценностями которого является человек, его жизнь, права и свобода. И закрывать ровода по их понятиям. Единственным источником государственной власти является народ. Нифига, Назарбаев и Алтаев и Абайский РУВД. Вот он бэр. Конституция имеет высший риск силы и прямое действие на всей территории республики. А у нас в Казахстане он не действует. На Узбекистан ба, россиян бірдеңе сатып заңау деймін. Или кто-то ішіп алып білмей жазған ғой мынаны. Или нағыз заңдығы жазған болса, неге сол орындалмайды? Орындалу керек. Республика Казахстан президенты идеологические и политические многообразия деген. Абьюрды диктатура однообразия. Что в форме, что без формы, бәрі соның алдына жүгіріп жүр. Бидалаған қартын жалай беріп, уже мөзіл пөзіліп алып болған шығар, институты болған шығар бәрі. Так. Республика Казахстан признается и гарантирует права и свободу человека в соответствии с Конституцией. Где она, эта свобода? Покажите, пожалуйста, Корми Атерман. Зрение плохое. Абайский дембрю, шығып түсіндірсе екен, е, осы РОВД-ның сотрудникер, гражданский дема, форма дема. Но кімге жазылған вообще мынау? Достоинство, 17 статья. Достоинство человека неприкосновенно. Мы на колдыға ермахет пал тұғыватыр. Видеокамерамен түсіріп, сен неге таратасың деп, заңды белшеңнен басыватыр. Часть вторая. Никто не должен подвигаться пыткам, насилию, другому жестокому или унижающему человечество достоинству обращения или наказанию. Каждый день, каждый час, каждую минуту кайталанватыр органның, прокуратураның, кембінің адамдар істеватқан мынау. Дулат Ағаділовті өлтірген осылар. Статья 18. Каждый имеет право на тайну личных вкладов и сбережений, переписки, телефонных переговоров, почтовых, телеграм и иных сообщений. Біздің YouTube-та, WhatsApp-та бәрі списывается, бәрі подслушивается. Біздің соткаларымыздың бәрі подслушал устройство, артымыздан аңдиды. Күн түні қаяқы барсаң, кеп қойнымызға жатпады, қаған бәріміз деп атыр. 20-я статья. Свобода слова и творчества гарантируется дейді. Где гарантия? Назарбаев екі сроктан кейін кетем деген еді, кетпеді. Қағандарды жүр, арттарынан құйрықтан салбырады. Цензура запрещается. Как цензура может запрещаться, если она делается везде? Я чок, аржок. В 20 статье жазған. Цензура запрещается, дейді. Может, бұл органның адамдарына беру керек шығар, өздері оқысын. Ақша беріп бітірватыр ғой бәрі. Каждый имеет право свободно получать и распространять информацию, дейді. Как свободно? Артыңнан, көтіңнен, бес алтаудан жүреді бейтіп. Бала шағасын асасырамай ма? Біздің қасымызда жүргенше, воскресенье күн демалмай ма? Распространять информацию любым незапрещенным законом, способом, дейді. Закон не запрещает. Жаңағыдай, ненасильственные, жаңағы арласты адамдар, вот то, что я только что я здесь прочитал, это все должен быть закон, должны соблюдать именно сотрудники внутренних дел, но не соблюдается. Тралвотов, честно, это поса. 32 статья. Граждане Республики Казахстан вправе мирно и
праве мирно и без оружия собираться, проводить собрания, митинги, демонстрации, шествия и пикетирование. А где это у нас соблюдается? Вот, Земхор мемлекеты ничего не соблюдается. Пользование этим правом может ограничиться законом в интересах государственной безопасности. То есть Назарбаевка безопасности, общественного порядка, охраны здоровья, защиты прав и свободы других лиц. Мне руку вывернули. Ахшам турлады, Алтайым жирайлы, 5000 тенгені для отвода глаз турлады, ол ақша оған керек емес. Біз ұстап атқан өзі қанша премия алып атыр. Сол 5000 тенгі қараған жоқ, біреулер тондап кетті деп, бұрыз жіберісін, мен ойын сондай. Хотя кілтімді алып лайыс кеткен сол, мәшінен жылысқан сол, айдаған сол. Дела ашты, арыз жаздым. Дела жүрді ма? Қимылдаған жоқ, ешкім ответ берген жоқ. Так, 39-я статья. Не допускать никакой формы ограничения прав и свобод граждан по политическим мотивам. Кто там? Ни в коих случаях не подлежат ограничению права и свободы, предусмотрены статьями 11, 13, 15, пунктом 1, статьи 16, 17, 19, 22, пунктом 2, статьи 26 Конституции. На форме должна быть куртку грек, орна без другой грек. Политические и социально-экономические программы Коща партиясы, построение парламентской республики без должности президента, Демкор нам не нужен. Развитие казахского языка, казахский, правильно. Списание ипотек и всех видов кредита до 30 миллионов тенге. И айлық көтеру керек. Мен тергемес қарапайым халыққа. Существенно повысить заработную плату врачам, учителям, воспитателям и другим бюджетным работникам до уровня развитых стран до 400 тысяч тенге. Ол үшін на түбеде отырғандар ештеңе ұрламау керек, тонамау керек. Сонда ғана 400 болады, даже 800 мың тенге болады. Повысить пособие инвалидам по безработице, по уходу за ребенком до 7 лет. Включительно многодетным матерям от 20 тысяч тенге, далее до 35 тысяч тенге. Это можно сделать когда? Программа Көше партиясы. Когда адалдық, жемқорлық болмайды, шындық болады, ұрлық болмайды. Қалталы ақшаларын көтіне артына тықпасы. Повысить пособие по безработице. Так, он айттым. Бесплатное среднее высшее специальное образование, которое у нас платное. Общественное заведение, повышение стипендий студентов до 50 тысяч тенге, это пока арман. Ол үшін билік ауысу керек. Бесплатное питание в питание школах для начальных классов, бесплатные медицинские услуги, запретить приватизацию государственных земель, обеспечить народ земельными участками, жилищная программа ипотека до 5%, повышение минимальной пенсии от 170 тысяч тенге, защита прав человека как основа проводимой политики. Холдану керек сол болған конституциясы. Немедленное освобождение политических заключенных и не закрывать сейчас. Отмена политически мотивированных статей, правильно. Будущий Казахстан это независимое социальное правовое государство, будущее, основным проектом которого является благополучие граждан. В нашем завтрашнем дне нет места авторитаризму, коррупции и нищете. Возьми контроль над завтрашним днем в свои руки. Мене, кайсы заңсыз, көрсетіңіздер, айтыңыздар, комментарий жазыңыздар. Заңсыз біздікі ма? Но конституциямыз заңсыз ба, или болмаса мыналардың істеген қылықтары заңсыз ба? Халық өздеріңіз шешіңіздер, ойланыңыздар. Берші мен қазақшасын оқып жіберейін. Дұрыс айтпадың ба? Так, мына жерде жазған Көше партиясының саяси әлеуметтік экономикалық бағдарламасы. Бірінші, президентсіз парламенттік республика құру. Екінші, тіл дамыту. Қазақ тілін дамыту. Үшінші, ипотека мен несияның 30 миллионға дейін барлық түрін жабу. Төртінші, дәрігерлердің, мұғалімдердің, тәрбиешілердің және басқа бюджеттік қызметкерлердің айлығын дамыған елдер деңгейіне айтарлықтай көтеру. 400 мың теңгеге дейін. Бесінші, мүгедектерге көп балалы аналарға берілетін және жұмыссыздық 7 жасқа дейін бала күтуге байланысты берілетін жәрдемақыларды көтеру. Бастапқыда 20 мың, кейін 35 мыңға дейін. Ал енді мүгедектер мен балаларға жұмыссыздықта 7 балаға дейін мемлекет есебінен ақша төленіп тұру керек. Алтыншы, мемлекеттік оқу мекемелерінде орта арнаулы жоғары білім алу тегін. Студенттердің шәкіртақысын көтеру 50 мың теңгеге дейін. Жетінші, бастауыш сынып оқушыларын мектепте тегін тамақтануын қамту. Сегізінші, тегін медициналық көмек. Бізде қазір ай сайын 2,5 мың теңге
міндетті сақтандыру деген шығарып қойдым. 9-шы. Мемлекеттік жекешелен жерлерді жекешелендіруге тыйым салу. Барлығы мемлекеттің құзырында болу керек. 10-шы халықты жер телімдерімен қамтамасыз ету. 11 тұрғын үй бағдарламасы 5% ипотека. 12-ші ең аз зейнетақы көлемі 170 мың теңгеге дейін арттыру. Бізде қазір ең төменгі зейнетақы қоры 28 мың теңге. Енді мынау қазір мұнайдың бағасы түсіп жатқанына байланысты бізде 28 мың теңге, 20 мың теңгеге түсуі де мүмкін. Одан кейін 10-ші адам құқықтарын саяси негізде қорғау. 13-ші 14-ші саяси тұтқындарды дереу босату. Саяси астары бар баптардың күшін жойып, яғни 174, 405, 488 деген баптар бар бізде. Соларды жою. Қазақстан болашағы бұл азаматтардың әл-ауқатын арттыруды мақсат тұтатын тәуелсіз әлеуметтік құқықты мемлекет. Біздің келешегімізде авторитаризмге, сыбайлас жемқорлыққа, кедейшілікке орын жоқ. Өз болашағыңды өзің қолыңа ал. Енді міне осыны қараңыздар. Бұның қай жерінде экстремистік және де басқа да нелер тұр. Осыны таратқанға сонша қорқады. Сөйтіп қолыңды қайырып алып кетеді. Қандай елде тұрып жатыр соны? Орысшасы, міне қазақшасы. Заңсыздық бізде, заңсыздық. Ал енді қазір тағы да эфирге шығатын боламыз. Мына жақ екі бір азамат, бір азаматшамыз осында қамауға қойылдарын қайырып алып кетті. Соны күтіп тұрмыз осында. Заңсыздық жүрмесін.